Ел жаңалықтары. Таразда қару жарақ пен оқ дәрілері жасырылған орын табылды. Суық қару былтыр қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру кезінде қала іргесіндегі тектұрмас кешенінің аумағында жасырылған тапанша мен екі тегіс ұңғылы мылтықты тапқан. Сонымен қатар құрылысы аяқталмаған ғимарат ішінен Алматы қаласындағы қару жарақ дүкенінен ұрланған Беннелли сат маркалы мылтығын тәркіледі. Оның қасында 60-тан аса түрлі қарудың патроны мен гранаталары жасырылған. Қазір осы дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып, сот баллистикалық сараптама тағайындалды.